Здравствуйте, дорогие телезрители, с вами снова Рахат Кузберген. Альфия Мингазова. Рахат, вот я хочу спросить, у тебя, ты когда-нибудь влюблялся? Я, Рине, Альфия, ол, кезгелген адам, ең алғаш, ол, ғашықтық сезімді, махаббат сезімін, ол, басынан өткізетіні, баршаға белгілі. Енді біздің махаббат, ол, балалық кезде, мектеп кезінде алғашқы махаббатымыз, ол, әрине, хат арқылы, былай жеке айтпаған менде, хат арқылы өз сезімімізді білдіріп жататын кездер болатын. Ол енді балалық шақтың керемет кездері деп есептейміз. Өзің де, Альфия, алғашқы махаббат есіңде шығар? Ну, конечно, была, конечно. Ну, а сейчас где твоя первая любовь? Ол кісінің қазір үш баласы, бір күйеуі бар. Молодец. На самом деле, первая любовь была у каждого человека. У кого-то горькие воспоминания после него, у кого-то теплые воспоминания, но все-таки все помнят. И сегодня я предлагаю сходить и узнать у наших тарасов, помнят ли они свою первую любовь, и какие у них вот эти интересные чувства были, когда вот коленки начинают дрожать при виде одного человека. В общем, как ты, согласен? Ин, бүгінде тағы да сол алғашқы махаббаттарына қоңырау шалсам? Нет, но будет весело, пойдем. Хорошо. Ну да. А вы помните ее? Да. Как ее звали? Наташа. Ну, а какая любовь-то была? Во сколько лет? 17. Что за любовь была? Крепкая. Қазір ол кісімен сөйлесесіз ба, жоқ әлде? Ол кісі үйленіп кеткен. Үйленіп кеткен. Қанша уақыт бірге болдыңыздар? Жоқ, ана мектеп уақытында махаббат қой. Мектеп уақытында жай ғашық болдыңыз. Иә. Былай жеке сөйлесіп не болмадыңыз? Жеке болмады. Сырттай ғашық болдыңыз? Сырттай болдым. Мектеп уақыты бірге ғой. Бір класста оқыған едім. Қазір сөйлеспейсіз ғой кісімен? Үйленіп кеткен, бірақ өзі құрдасымыз үйленген. Сөйлесіп тұрасың, былай көрмейсің. Была. Что, какая она была? Как звали ее? А что это обязательно? Просто скажите. Гала. Гала была. Сколько вам лет было? Ну, в 11-м, 10-м классе было. 5 лет и 3 года в армии, 8 лет и расстался. Конечно, жалко, но ничего не сделаешь. А вы? Часы с кончей так? 16-та. 16-та? Ага. Алғашқы махаббатыңыз ғой жаныңызда. Бұған дейін или мектеп кезінде ғашық болып беріңіз басқа бір қызға? Сөзі. Алғашқы махаббатыңыз. Ага. Қанша уақыт болды бірге болғандарыңызға? Көп болды. Көп болды. Енді қандай ойларыңыз бар? Үйлену, үлкен семья болу? Аха, сондай ғой. Сондай. Жаныңыздағы қыз жақсы көресіз ба? Аха. Айтсаңызшы, жақсы көремін. Аха, жақсы көремін. Осы сіздіңіз ме? Сіз айта аласыз ба, сіздің алғашқы махаббатыңыз ба? Иә. Блин, я сейчас влюблен, честно сказать. Первый раз? А? Первый раз? Ну, до такой степени, да. Блин, өзім алғашқы махаббатым. Жетінші класта болды. Жетінші класта ғашық? Иә, жетінші класта ғашық болдым. Ұмыта алмай енді, бала махаббат болғаннан кейін ба, кейін бір-екі жылдан кейін ұмыттық. Қанша уақыт бірге болдыңыздар, жоқ әлде сырттай ғашық болдыңыз ба? Мен негізі жетінші класта ғашық болдым, бір жылдай жүрдік. Ол Алматының қызы болатын. Кейін біз Тараз қаласына қоныс аударғаннан кейін ол қыз сонда қалды да, мен осында қалдым. Солай ажыратыппыз. Кейін одан кейін балалық болғаннан кейін мен оны ұмытып кеттім. Ал одан кейінгі екінші рет ғашық болғанымды ұмыта алмадым. Прекрасно, даже. Во сколько лет это было? Это 13-14 лет было. Как ее звали? А, не скажу. Прекрасно, я вспоминаю. Алғаш махаббат деген ол енді бала кездегі махаббат қой. Мектеп мектеп кездегі махаббат деп ойлаймын. Алғашқы рет ғашық болған сәтіңіз есіңізде ме? Есімде ғой. Қай жылдары, қаншада едіңіз, қанша сыныпта едіңіз? Мектеп кезінде сол 3-4 класс уақытысында. Қыздың ғашық болған кісінің атын айта аласыз ба? Жоқ, құпия болып қала саласың енді. Қазір ол кісімен сөйлеспейсіз ба, ол кісімен сөйлесіп тұрасыз ба? Былай дос ретінде араласамыз әшейін. Келсеңіздер, шығарсаңыздар. Первый любовь? Нет. У меня ее не было. Еще не было? Нет. Нет. Не помните свою первую любовь? Нет. У вас она была? Была. Не помните ее? Как зовут? Когда это было? 14 лет. Ну это теплые хотя бы воспоминания? Ну, 50 на 50. А сыныбында оқиды, мен Б сыныбында оқиды, дегенбіз. Леникаға сол үшін барадым мен. Леника болған кезде жаңа Леникада 15 минут не айтылды есімде жоқ. Бар ойым жаңағы қызды қарап тұрамын, ол да маған қарап тұрады. Мәзбіз екеуміз жаңа ғашықтың тілі тілсізтіліп көзбен көрді, іштей сезді ме сондай? Сондай болды. Көзбен ұқсадымыз бір-бірімізге. Не было? Не было? Да.
Наверное, в школе. В школе? Наверное. Сколько встречались? Ой, пока учились все 10 лет. Какой класс вам больше кажется? Потрясёк до класса? Может, волонтёр? Из девочек? Одноклассницу. Как зовут её? Ангелина. Ага, и какие это чувства? Любовные. Не было такой. Не было? У вас не было? Какие это воспоминания? Светлые. А во сколько это было? Вот недавно, месяц назад. Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз. Как ее звали? Юля. Юля, какие это воспоминания? Необычные. Во сколько лет это было? 18. А сейчас вам сколько? 24. Сколько вы встречались? 2 года. Сейчас вы как-нибудь общаетесь? Так, немного. Я помню каждую минуту, каждую секунду. А по чьей вине расстались? По родительской вине ее. Рахат, какое все-таки время было, когда мы были детьми? Первый раз влюблялись, первый раз дружили, первый раз встречались. Вообще сладкое время. Я ол балалық шақты, алғашқы махаббатты, ол енді уақытты артқа қайтаруға мүмкіндік жоқ. Ол біздің бұрыннан әрине еске алатын керемет сәттерінің бірі деп қалыптастырған жөн болар деп ойлаймын. Енді ол махаббат әрине ұлы сезім, қайталанбас сезім, сезімдердің ұлысы, адамзатты адам кейпінде де ұстап тұрған осы махаббат болып көрінеді. Ендеше барымызды бағалай білейік, махаббатымызды аялай білейік. Любит, не любит, любит, не любит, любит, не любит, любит. Не любит, а тебя? Не любит, любит, не любит, не любит, любит, не любит, любит. Нельзя так! Не любит. Нельзя. Нет, до свидания, нормально. Дорогие телезрители. Чего сразу переживаешь? Вы помните свою первую любовь? Не помню. Не было? Я вызвал алгаш махаватом, мол, арене есть мне. Джунзер. Алгаш махаватом, мене, вот он. Вы не боитесь же? Вы помните свою первую любовь, Алгашка Махарова? Почему? Какие это воспоминания? Просто вспомните. Я понял, а здесь это другие. Как твою первую любовь? Нет. Не помните? Эй, ты не снимай меня, слышь? В смысле, нет, нет. До свидания, дорогие телезрители. До новых встреч. С вами, дорогие волны, здравствуйте.